Тумар би ансамблі үнемі шығармашылық ізденісте жүретін ұжым. Ансамбль тек облысымызда ғана өнер көрсетіп қоймай, түрлі деңгейдегі фестивальдер мен байқауларды қалт жібермей, қатысуға тырысады. Халықаралық фестиваль байқауда би ансамблінің мүшелері қазақ халқының басынан кешкен қиыншылықтар мен небір зұлматты бейнелейтін модерн стиліндегі қазақ елі атты халық биі мен қызыл оқ атты заманауи биді орындап, қос бірдей гран-приді жеңіп алды. Жалпы бұл сайысқа олар үш нөмір ұсынған. Мы готовили. Біз қатысқан сайысқа Қазақстанның өзге қалаларынан да өнерпаздар келді. Қазылар алқасының қатарында Түркияның халық әртістері, хореография академиясының педагогтері болды. Хореографиялық байқау жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Би ұжымы Астана, Алматы, Шымкент және өзге қалаларда өткен байқауларда да жеңімпаз атанып, жүлдемен оралған. 2 қараша күні Түркияда болған сайысқа олар бір ай көлемінде тыңғылықты дайындалды. Соның нәтижесінде мың бұралған өңір бишілері жоғарғы деңгейде өнер көрсетті. Олардың басым көпшілігі бимен 5-6 жылдан бері айналысады. Сол сайыста біз үш би апардық, сол үш бидің екеуінен біз гран-при ұтып алдық, ал біреуінен бірінші орны ұтып алдық. Осы бірінші орын алған биіміз бұл шаттық биі, ал гран-при алған билер бұл модерн стиліндегі қазақша би. Бүгінде Тұмар би ансамблінің құрамында 180-ге жуық қыз бар. Солардың ішінен кілмықты іріктеліп, хореографиялық би байқауында 24-ті өнер көрсетті. Енді олар сәуір айында өтетін қорытынды концертке дайындалмақ.